Assalamu alaikum, hurmet körmendер жана достор, калайсыздар? Сиздермен сол баягы аракет достор. Бүгүнкү видеодо мен касыма 20 катышуучуну чакырып алган болдум. Арине биз сол баягы эң көп зат жинейтин видеону түшүрөтүн болабыз. Эндеше дал каз каналга тиркелип лайк басып турсаңыз, ал биз видеомузду басайбыз. Эндеше биз катышуучуларыбыздын Discord серверине кирип, алар дайын ба, коньки сурап чыгайык. Эй, чоо там жигиттер, дайынсыңар ма? Короче, главное биздин катышуучулар дайын болсо, значит, биз дайын. Эндеше комнатага кирейли. Ал мынакей достор, биздин карта басталды. Биздин катышуучулар уже көк зонага катышып, бүкүл жерди аралап, уже стенка издеп жатыр. Юзер легендада уже 4 стенка дейт. Ал онун дуосунда бизде 1 стенка, яны бизде жалпы общий биринчи дуода бар болмаганы 5 стенка, яны пока бизде булар биринчи орунда десек деп алат. Келеси бизде Аруа мен Арайка дейт, буларда бизде общий 4 стенка экен. Келеси дуо бизде Радость пен жана Трахер дейт, бизде буларда так, опа, Радость 4-төө, Трахерде 2-төө, сонда общий буларда 6-төө достор. Так что биз булайынан жалпы стенаны көрө алабыз осы ПК клиенттин аркасында. Ал бизде келеси дуода 4 и жанде 3 дейт. Ема, уже буларда 7, уже топ 1-ге чыгып жатыр десек деп алат. Ал бизде Нура мен Мантерде 5 и жанде 4. Ема, бара-бара уже топ 1 болуп жатыр достор. Бизде буларда общий 9 стенка экен. Яны бизде правила кандай, эреже мен тааныштырмаппын сиздерди. Жалпы эреже булай. Эң бастысы адамды өлтүрмөйбүз, пингвинди и сондай ак магазинди колдонууга болот. Эндеше ары карай карай берейик. Ангелдин дуосуна бизде Ангелдин өзү 6 стенка жыйнап алган экен, сондай ак онун напарнигинде 4-төө, яны булар бизде общий 10 стенка менен энди булар бизде топ 1-ге чыгып жатыр экен. Кстати достор, бүгүн приз жалпы калай болот? Уткан дуонун калаган алмаздарын жиберетин болом, яны бүгүн бизде 2 адам любой подарок алып кететин болот. Эндеше келеси бизде Кьюзер Apple жана де Айбек дейт. Apple'да бизде 5 стенка, Айбекте 6, уже 11 достор. Эми алар Сако мен Айста 4-төө и 6-төө, буларда өкүнүчкө орой 10 экен. Келеси дуода Азиевада бизде 6-төө, Миконда 6-төө. Сонда буларда бизде общий 12 стенка менен булар бизде биринчи орунда келе жатыр экен. Ал бизде легендада 10 дейт го, эма, жалгыз өзү. Жарты кызы да 11, эма. Общий 21 стенка менен достор, булар бизде уже алдыга чыгып келген, алдыга чыккан дуонун бири болуп тур. Ал бизде өкүнүчкө орой пока аларга эч ким чота жетпеген сыяктуу ма? Калай, эма. А жок, Еркуш менен Айса 88, жок, өкүнүчкө орой буларда 19 гана стенка экен. Келеси бизде Ангелда 9, мен алар чота, эма, жигиттер чота ме? Жалпы кимде кандай тактика бар стенка көп жыйнайтын? Эма, бир кишиген сөйлөп отсуңдарчы. Жалгыз өзүм ороп отурам эң мен багынан бери. 10 стенка жыйнап алдым мен. Хорош, Apple. Монета тауып магазин ауыстыруу. Сендердин бүкүл нелерин этот, а чё пингвинди эч ким колдонуп аткан жок па? Эма, пингвин мен узак сыяктуу ба? Аткан колдонуу керек, пингвин казыр жыйнап алуу керек. Казыр жыйнап алуу, мына жакшы жакшы тактика, өтө жакшы тактика болсо. Нурада бизде 14 дейт, Мантерде өкүнүчкө орой 2 дейт. Эма, эң бастысы достор, бир бирлериңди өлтүрмөңдөр. Алиш пен Еркош әлі сол баяғы 8 бен 8, Ангелде 9, IQ-да 7. Бізде ең бастысы, бізде ең бірінші орында келе жатқан ойыншыларды көрейікші кәнекей. Кьюзер легенда, ема, легенда, ты чё творишь? 13 дейді, жартыда 14 дейді, елки, мына екеуі прям ұрып жатыр ғой, ә? Кәне тоқташ, бұларды легенданы көрейікші қазір. Қай жаққа барып, қай жақты іздейді екен бұл? 1300 монетасы бар. Бұл Яри магазиндердің бәрін тонап келе жатыр ғой примерно. Еще 7 аптечкасы бар, жартыда 6 аптечка бар. Мә, мыналарын кәдімгідей жіберіп жатыр ғой, ә? Мә, мына қара. Ал біздің Аруа мен Арайка деген қыздарымыз, Арайкада 17 дейді, Аруада 5-еу дейді. Ема, Аруа сен көп жинасаң, уже Арайка екеулерінде прям күшті шанс бар. Келесі бізде Радус 13 жинаған екен, ал оның тиммейті өкінішке орай 5-еу. Ал бізде Гарри ғой еді 8, оның досында Арсенчикті 4-еу дейді, өкінішке орай. Енді не істейміз, ары қарай көре берейік. Бізде бұл әлі бірінші зона, яғни 6 минут өткен екен картаны. Біз ең соңғы зонаға дейін, яғни 7-ші зонаға дейін жинайтын боламыз. Ал сіздер каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал біз басқаларын қарап отқан кезде уже қыздарымызда 23 стенка, сондай ақ Аруада 5 стенка болған екен. Уже бұлар бізде легендаларға қарама қарсы, яғни прям мықты противник болайын деп тұрған сияқты. Ал бізде Радость 16, қасындағы тиммейтінде 5-еу екен, өкінішке орай. Ал Гарида 8 и досында 4-еу. Чё-то бізде мә басқа... Так, бізде Альштерде 17,
Yurkuşta 11. Эй! Хорош, Алиш, давай, давай, давай. Что-то бізді мыналарды отатын сияқты ма? Алдыңда видеодан бер. Ангелда бізде 18 дейді, IQ-да 8 дейді. Ема, жігіттер, Apple-да 15, iBeck-те 7. Что-то ең қызығы енді ғой деп тұрған сияқты. Өйткені барлығының күштері уже бірдей болып бара жатыр. Өйткені бара-бара уже бұлардың стенкалары көбеюде. Келесі бізде Айспеннен Сакода өкінішке орай әлі аз екен. Азивода 10 стенка, Миконда 7, вообще 17. Ай-ай-ай, Легендада 15 болды уже. Сондай ақ жартыда да 15, ема вообще 30. Менде 19. Ема Арайкада 29, ал оның тиммейті кән. Тиммейтінде көп, ема что-то бізді қызартатын сияқты. Бізде мына жерде мен көріп тұрмын 5 стенка, ал бізде Арайкада еще 29. Сонда вообще 34 стенка, достар, легендаларды прям шаңында қалдырып кетті. Что-то бізде бүгін қызар ұтатын сияқты, ема. Достар, сіздер міндетті түрде қазір комментарияға қай дуо ұтады деп ойлайсыздар. Міндетті түрде комментарияға жазып кетіңдер. Ал бізде Радость 16, қасында тиммейтінде 5-е өкінші бар, 21 стенкамен жүр екен. Келесі ойыншыларда бізде мә вообще бізде жалпы 20 ойыншы, яғни бұл дегеніміз 10 дуо, достар. Нұрада бізде 18, Мантарды 3-е өкінішке орай. Алиш пен Еркош что-то тоже жақсы жинап келе жатыр, но бірақ қыздарда все-таки әлі көп екен. Ангелда бізде 20, IQ-да 10 дейді. Ема, бұларға тездету керек, тездету керек, достар. Егер де картаның барлығында уже стенка қалмаса, сіздер уже не істеулеріңіз керек, уже пингвинді қолдануларыңыз керек, өйткені бізде зона уже екінші зона қысылып жатыр, ал бізде ең соңғы зонаға шейін уже кішкентай қана жер қалған екен. Ал бізде уже картада вообще жерде жатқан стенка жоқ, бізде ең бастысы airdroп-тардың да авиапосылкаларда да ештеңе жоқ. Ой, енді уже ары қарай ойыншыларды қарай берейік. Бұл видеоның басты демеушісі бір қыбет. Комментарияда тұрған менің сілтемемен өтіп, регистрация жасау барысында көптеген бонустар алып, кез келген спорт түріне ставка тіксеңіздер болады. IQ мен Ангелда 20, вообще 30 стенка, сондықтан бұларда бізде пока что шанс бар. Apple-да 21, iBeck-те 7, тоже 28 общий стенка болған екен. Но енді өкінішке орай. Иә, жинаватыр, iBeck-те бізде 7 стенка. Но өкінішке орай бізде бұларда пока топ 1-ге шанс жоқ сияқты. Келесі бізде Сако дейді, и және Ice4, бұларда өкінішке орай тоже жетпейді. Азивода 12, Миконда 7, ай-ай-ай. Легендада 15, жартыда 17, сонда бізде бұларда вообще 32 стенка, ал бұлардың қарсыластарында бізде Арайкада 29, Аруада так қолында біреу тұр, сонда яқы мына жерде 5-еу тұр, и 6-ау бізде чота қызар ұтатын сияқты ма? Қалай? Чота, достар, мен чота ойлаптым, чота бізде қызар ұтатын сияқты, өйткені Аруа бізде уақытты жоғалтпай, барлығы жүріп жүрген уақытта бірден уже стенканың біткенін сезіп, пингвинді тудыртып жатыр. Жай тудырты, ема. Бізде уже зона келіватыр, Аруа саған қимылдау керек, стенкаларын бәрін алып. Аруада 6 стенка болды, дейма, ай, 6 стенка, е, бәрін алыпты. Ал тиммейтінде 29, общий, бұл дегеніміз 35 стенка. Ал легенда мен жартыда 32 стенка, арасы бар болғаны 3-еу. Пингвин бар екен бұларда, но бірақ қолдану керек. Но бірақ сондай-ақ, достар, пингвинді қолданған кезде әрине абайлау керек, өйткені қасындағы адам жерде жатқан стенка деп ойлап алып кетуі мүмкін, сондықтан пингвинді абайлап қолданыңыздар. Ем, ана жерде стенкалар дофига жатыр. Оны Гарри алып кетті, и Трахер тоже қарап қалды. Мына жерде абайлап. Ем, достар, мына қарандар уже стенкаларынан айырылып жатыр. Мынау не деген ойын. Келесі бізде Нұрада 18, Мантарда 1-еу өкінішке орай. Ал келесі бізде Алиште 6-ау, Еркошта 28. Жақсы результат. Абайлау керек. Ема, достар, ема уже соңғы зона жақындап қалды. Мынау 3-ші зона. Бәрі қарандар, бәрі отыр, абайланар, достар. Ал қарандар, қазір осы 3-ші зона біткеннен кейін уже пингвинді біреудікін ұрлауға болмайды, достар. Жарайды ма? Қазір қарандар, қазір мына зона кеп тоқтайды. Сол тоқтаймын дегенге шейін тездетіп бір-біріңдікін ұрлап үлгерсеңдер болады. Қазір бізде уже зона тоқтады, и қазір бізде уже 35 секундтан кейін зона қимылдайды. Сол кезде уже ешкімнің стенкасын тиюге болмайды. Тағы да қайталап айтайын. А, мінекей уже 30 секунд қалды. Ал абайландар, 30 секундқа дейін пока ұрлауға болады. Мен қайта секунд алып кетті. Ема, по-любому ұтпайтын едің ғой, ема, по-любому. Осыдан кейін бар ғой, видеоға түскен болды. Жоқ, ондай болмайды.
Короче, достар, мына қараңдар. Кішкентай карта уже 20 адам жүгіріп жүр. Ал 10 секундтан кейін барлығың пингвинға отырасыңдар. Ешкім ешкімдікін ұрлауға болмайды. Дайындалыңдар. Эй, ема, мантыр бізде зонадан нокбок қалды. Ёлки, мантырда 3 Сенка, Нурада 18. Ал бізде зона стартында болған ойыншы әрине ойыннан шығып кетеді. Сондықтан бізде уже 3 Сенка сана алмайды. Ал Нурада бізде 18. Эй, өлтірме, өлтірме ешкімді. Ал, қараңдар, болды. Бізде пингвинді қолдана беруге болады. Ешкімдікін ұрлауға болмайды уже. Бітті, жігіттер. Сенка жерде жатқан Сенканы көресіңдер ме? Алмайсыңдар. Темболя қасында адам болса алмайсыңдар. Әрі жүріңдер, әрі жүріңдер. Қасына вообще жақындамаңдар. Егер де біреудікін алып қоятын болсаңдар, мен комтаны тоқтатып, осы жерден неше деп бәріндікін 0 деп санамайтын, 0 деп санаймын. Ешкімдікін алмаңдар, қайтарып беріңдер. Менікін алып кетті. Андай, несесіңдер, бір-бірлерің қастарында тұрмаңдар. Алыс-алыста тұрыңдар. Болмайды. Алма тезис қайтарып бер, Илика бәрінде 0 деп, ниче деп жіберем. Мен ештеңе қайтармадым. Қайтармады ма? Кән, ник қандай сенде? Микон. Микон неше болды сенде? Ема, жігіттер, Микондікін қайтарып беріңдер, Так, тоқтаңдар. Аптекаға дейін алып кеттім. Аптекаға дейін алып кеттім, ал, жиги, короче, қараңдар. 5 секунд уақыт берем. Наказ комта старт басылады қайттан. Сол кезде алған адам барып қайттан апарып бермесе, ары қарай ойын осымен тоқтатылып, барғындікі 0 болып, осы жерде неше болады. Ал, қараңдар, 7 секунд уақыттарың бар, міне қазір комната басталады, сол кезде тезе Сенкасын апарып беріңдер. Өйткені ереже бойынша мен айттым, ешкімдікін уже алуға болмайды. Ал, қайтарып беріңдер тезе жігіттер, қайтарып беріңдер. Апармай ақ қойыңдар. Что-то ешкім әкеліп отқан жоқ сияқты, ангел просто так отыр. Блин, ешкім әкелген жоқ, да? Жиги, соңғы, жиги, соңғы 5 секундтарыңды берем. Жиги, 5. Арманнауым. 1, 2, 3, 4, 5 болды. Жигиттер, осы жерден бізде ойын тоқтатылды. Яғни, общий ничия. Ареке, мен екі сенка зорлап кеткен. Ал біз қазір... Ой, біз сенка үшін жыламасыншы, Ареке. Ал біз қазір повтор бойынша... Қазір біз повтор бойынша кім ұрлаған шешетін боламыз. Ал бізде осы жерден ойын тоқтатылды. Все-таки қызық үшін кімде ең көп сенка екен таңдап қарап шығайық. Арайкада 44 дейді ғой, арай сен ұрлаған жоқсың ба? Менде 8. Аруада жерде жатыр, 8 дейді, жарайды сенейік. Арайка бізде уже ары қарай қараудың қажеті, өйткені бізде қыздар ұтқан сияқты. Мінекей достар, бізде мына жерде Микон өзінің сенкасын тастайды. Оның қасынан Айс жүгіріп өтеді де, Айс алып кетеді. Келесі бізде IQ жүгіріп өтіп IQ алып кетеді, и артынан Трахер келеді де, тоже алып кетеді. Мінекей достар, біздің 3 косячник табылды. Яғни повтор арқылы көрдік. Ал бізде жалпы ұтқан команда бізде негізінде осы екі қыз, әрине бұлардың еңбектері бар, бағанадан бері қиналып әйтеуір көп сенка тапты. Сондықтан біз ешкімге приз бермейміз деп шешкенімен осы екі қыздың енді жеңістері ғой, все-таки бұлардың приздарын берейік. Ал мінекей достар, бүгінгі біздің жеңімпаздар анықталды. Яғни бұл бізде екі қыз, Арайка және де Аруа. Бұларда бізде общий, Арайкада 44, Аруада бізде 8 сенка болды. Сондықтан бұлар уже бізде 50-дің үстіне кетіп қалған екен. Ал бізде жалпы легенда мен жарты екеуі 45 сенкаға дейін жеткен екен. Яғни бірінші орында бізде қыздар, екінші орында осы жігіттер. Ал ендеше лоббиға кеттік, қыздардың өздерінің ұтқан подаркілерін жіберейік. Мінекей достар, біз лоббиға екі жеңімпазымызбен келдік. Ал қыздар, подаркілерін таңдай беріңдер. Мен кірдім ал подарки дегенге. Кімге не жіберейін? Набор ма? Комната ма? Неге ауыстыратын ба? Айта беріңдер. Бірінші Аруа, бастап айта бер. Маған эмоция. Ано кольцодағы ше, трендтағы бітпейтін. Сол. Осы ма, жанглер ма? Нет, кольцо деп тұрады. Голова кругом ба? Басын айналдыратын ба? Нет. Анау ше? Қайсы? Лебедь деген ба? Анау ма бит, ана қасында бірінің есімен билейтін ба? Иә, анау кольцо тағады, иә? Иә, иә, кольцо тағады, иә, анау. Болды. Так, тоқта, бізде гильдия Аруа кетті ал. 699 алмазға подарка батыр. Біздің бұл жерде ұлдар ұтқан кезде ема айтайын, аналар кетеді бір 10 комнатадан алатын. Ал келесі Арайка, саған қандай подарка жіберейін? Скайджет Пегас. Скайджет Пегас деген ол бізде ұшатын ғой, да? Да. Атқа Скайджет, ой, базар жоқ, базар жоқ. Так, бізде енді Арайкаға өзінің подаркасы кетті. Бұл енді 899 алдым. Ал мінекей достар, көріп тұрғандайыңыздай, біз өзіміздің жеңімпаздарға подаркілерін жібердік.
video sizlerge kızıktı bol deyken oydan mündet türde kanalga tirkeyip like basın unutmanızar. Al biz sizlermen kelesi videoda kezdesemiz. Всем пока, чао. Давай-давай.